Қазақстанда COVID-19 жұқтырған науқастардың тәуліктік саны бойынша өсімнің төмендеуі байқалады. 10 қазанда елде коронавирус жұқтырған 26 адам анықталған. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше 11 қазандағы жағдай бойынша 1029 адам ем алуда. Оның ішінде стационарда 111 пациент, амбулаториялық емдеуде 918 адам тіркелген. Соңғы деректер бойынша 4 адам ауыр жағдайда. Сондай-ақ 4 науқас аса ауыр халде. Және өкпені жасанды желдету аппаратында 2 адам жатыр. Айта кетейік, Жапония COVID-ке байланысты барлық шектеулерді алып тастады. Соның ішінде Жапониямен визасыз режим туралы келісім бар елдерден келген туристерге виза алу туралы талап жойылды. Сондай-ақ енді шетелдіктер туристік топтардың құрамында емес, қайтадан жеке-жеке саяхаттай алады. Жапонияға 50 мың адамға дейін кіруге болады деп қойылған лимитте күшін жойды. Сонымен қатар елге келушілер 3 рет вакцинацияланған болса, COVID-19 және карантин сынағын тапсырмай-ақ емін-еркін жүре алады.